Әлем елдері соңғы кезде өлім жазасына кесуі үкімін жиі қолдана бастады. Тіпті бұл көрсеткіш соңғы 25 жылда рекордты деңгейге жеткен. Өткен жылы әлемдегі 1634 адам өлім жазасына кесілді. Осындай мәлімет Amnesty International халықаралық құқық қорғау ұйымының баяндамасында жарияланған. Толығырақ халықаралық шолушымыздар қатысын. Бұл баяндамада Қытай бойынша деректер келтірілмеген. Құқық қорғаушылар бұл жерде жыл сайын мыңдаған адамға өлім жазасы шығарылады деп санайды. Қытай бұл мәліметтерді мемлекеттік құпия деп таныған. Ал өзге елдерде соңғы бір жылда өлім жазасына кесілгендердің саны 1,5 есеге артыпты. Осы көрсеткішке негізгі үлесті үш мемлекет қосып отыр. Иран, Пакистан және Сауд Арабиясы. Осы үш ел әлемде тіркелген өлім жазаларының 90%-на жауапты. Өлім жазасын қолданатын елдердің көбісінде сот тергеуі халықаралық стандарттарға сәйкес емес. Азаптап, қылмысты мойындатады. Осының негізінде өлім жазасына кесіледі. 2014 жылы тәліптердің мектепке жасаған шабуылынан кейін Пәкістанда өлім жазасы қайта қолданыла бастады. Алайда Amnesty International ұйымының мәліметі бойынша өлімге кесілгендердің көбісінің терроризмге қатысы жоқ. Ал Иран мен Сауд Арабиясында бұл тіпті саяси күрестің құралына айналған көрінеді. Сауд Арабиясының үкіметі бұл лаңкестікке қарсы күрес пен қауіпсіздікті қамтамасыз етудің бір бөлігі дейді. Бірақ олар билік қарсыластарына да өлім жазасын қолданып жүргені анық. Осы елдерден кейінгі орынды ақш еленді. Дегенмен бұл елде өлім жазасының саны жылдан жылға кеміп келеді және былтыр соңғы 25 жылдағы ең аз көрсеткішке төмендеген. Сондай-ақ былтыр тағы да 4 мемлекет өлім жазасынан бас тартты. Бүгінде осындай елдердің саны 102-ге жетіп, алғашқы рет әлем мемлекеттерінің көпшілігін құрады. Елдос Сапарғали, Бекболат Тұрмаханов, 24 KZ.